Қазақстан Республикасындағы тіл туралы заңы 1997 жылы 11 шілдеде қабылданды. Бұл заң Қазақстан Республикасының аумағында мемлекеттік тілдің және өзге тілдердің дамуы мен қолданылуын реттейтін құқықтық нормативтік акті болып табылады. Осы заңның көрнекі ақпаратқа қатысты тұстарына 2021 жылға 29 желтоқсанда өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Осы толықтырулардан кейін не өзгерді? Кімнен, қалай, нені талап етеді? Әңгімені осы тұрғыдан өрбітейік. Ең басты өзгеріс бұған дейін заң міндетті түрде қазақшасымен қатар орыс тілінде болуын міндеттейтін. Ал ендігі жерде мемлекеттік емес ұйымдарға, атап айтсақ кәсіпкерлік субъектілеріне бланкілерін, маңдайшыларын тек мемлекеттік тілде, қажет болған жағдайда орыс және басқа тілдерде орналастыруға таңдау құқығы берілген. Енді заңға енгізілген өзгерістерге жеке-жеке тоқталып түсінік бере кетейік. Заңды қабылдаудың мақсаты деректемелер мен көрнекі ақпарат мәтіндердің орфография нормаларына сәйкес тең түпнұсқалы аудармасын сақтап отырып жазу, мәтіннің тең түпнұсқалы аудармасы ұғымын енгізу. Яғни мәтіннің қазақшасы мен орысшасының мағынасы бірдей болуы, әйтпесе көптеген жарнама мәтіндерінің орысшасы мен қазақшасының мағынасы екі түрлі болып аударылып жүр. Ендігі жерде тіл туралы заңның 21 бабына енгізілген толықтыруларға сәйкес мемлекеттік емес ұйымдардың маңдайшылары мемлекеттік тілде, ал қажет болған жағдайда орыс және басқа да тілдерде орналастырылады. Қазақстан Республикасында қорғалатын мемлекеттік емес ұйымдардың маңдайшыларында пайдаланылатын тауар белгілері өзгеріссіз жазылады. Бұл түзетулер мемлекеттік тілдің мәртебесіне сәйкес көрнекі ақпаратта міндетті түрде қолданылуын қамтамасыз етуге бағытталған. Егер Қазақстан Республикасының заңнамалық актілерінде өзгеше көзделмесе, хабарландырулар, жарнама, пресс-куранттар, баға көрсеткіштері, ас мәзірлері, нұсқағыштар және басқа да көрнекі ақпарат мемлекеттік тілде, қажет болған жағдайда орыс және басқа тілдерде жазылатын болады. Бұл нормада көрнекі ақпарат түрлерінің қатары көпшілік орындарында жиі кездесетін ас мәзір және нұсқағыш түрімен толықтырылып, көрнекі ақпараттың мемлекеттік тілде, қажет болған жағдайда орыс және басқа тілдерде орналастыруға таңдау құқығы беріледі. Әкімшілік құқық бұзу туралы Қазақстан Республикасының кодексінің 75 бабында деректемелер мен көрнекі ақпаратты орналастыру жөніндегі талаптарды бұзу бойынша Қазақстан Республикасының тіл туралы заңнамасын бұзғаны үшін жауаптылық қарастырылған. Осы кодекстің 802 бабының 1 бөлігінің 2 және 3 тармақшаларына сәйкес құқық қорғау органдарынан, сондай-ақ басқа да мемлекеттік органдардан, жергілікті өзін-өзі басқару органдарынан түскен материалдар, жеке және заңды тұлғалардың хабарламалары немесе мәлімдемелері, бұқаралық ақпарат құралдарындағы материалдар әкімшілік құқық бұзу туралы іс қозғау үшін негіздеме болып табылады. Алдағы уақытта тіл туралы заң талаптарын бұзып, айыппұл төлеуден сақ болуға шақырамыз.